Қазақ елі негізі бұрыннан өзі латын әліпбиінен алфавит сондай болған емес па, менің ойымша. Хотя, возможно, я в этом не разбираюсь и не права. Латын әліппесіне қарсымын. Что? Керек сияқты енді менің өзім ойым. Менің атым Әліби, бәріне сәлем. 21 жастамын, студентпін. Меня зовут Анжелика, мне 15 лет. Менің атым Әзигүл, жасым 56-та. Здравствуйте, меня зовут Алмаз Иранов, мне 40 лет. По мне это ерунда, потому что сначала пускай научится писать на русском, а не на казахском, а потом уже на латиницу переходить. Латын әліпбиіне көшу қазір кішкене кешірек болған шығар деп ойлаймын. Оған мемлекет басылғанда сол кезде оны ауыстырса дұрыс болатын еді. Бірақ қазір ауысқаннан одан қаржы да сөйлеуде қиын болып болады деп ойлаймын. Думаю, что это, в принципе, хорошая идея в какой-то степени, потому что на том алфавите, который сейчас казахский, мне так и не удалось его выучить, и это дается сложно, и как бы это будет вторая возможность, и, может быть, будет даже легче. Ахмет Байтұрсынов 1916 жылы айтқан осы латын тіліне көшейік деп, мен оны қолдаймын, өзім де оқимын. Поддерживаю, так как это будет популяризировать изучение казахского языка и в целом интеграция в современный мир, потому что клавиатура используется QWERTY. Латын әліпбиіне Қазақстан егер көшсе, бізге ешқандай бір аса бір маңызы болмайтын сияқты. Бізге дегенім ол менің жастағы адамдар или менен үлкендерге, бұл кішкене андай бізден кейін жасөспірімдерге солар өсіп бара жатқан поколение дейді ғой. Я к этому нормально отношусь, потому что по мне будет легче писать на английском языке, будет легче писать. Керек сияқты енді менің өзім ойым. Наверное, латиница нужна, быть ближе ко всему миру. Но вот, допустим, лично мне будет очень сложно перестроиться. То есть, и людям моего возраста, я считаю, тем более моей национальности и вообще русскоязычным будет тяжеловато. Өз пікірім, ол мүмкін де жақсы нәрсе шығар біздің осы республикамызға. Өйткені ол үлкен қадам жасап жатырмыз алдыға, дамуға. Мысалы, біздің елге келген көптеген басқа адамдар, оларға қазақ тілін үйрену өте оңай болады осы әліпбимен бірге. В принципе, я не против перевода. Главное, чтобы было меньше трудностей с переходом. То есть было немного трудностей с переходом, и это как-то не осложняло нашу жизнь. На самом деле, у меня сначала было мнение, что мне особо нет до этого дела. То есть, придется перейти, хорошо, перейдем. Но сейчас я понимаю, что это, если я могу так сказать, пустая трата денег, я считаю. Бірінші сыныпқа баратын қызым бар, 6 жаста. Сол қызым түгел алфавитті жаттап алғанда, енді сол қыз қиналып отыр. Айтады, мама, мен бірінші сыныпқа барған кезде әліппе ауысады, қайтадан үйренуім керек па дейді. Негізінен қазақ латын әліпбиіне көшу дұрыс. Себебі кириллицамен көбісі орыстармен бізді шатастырып жатады, шетелге неге барғанда. Көне біздің кітаптарды соларды оқу үшін қазақ әліпбиіне көшу дұрыс деп ойлаймын. Өйткені біз қазіргі заманда емес, алдағы болашақта 50 жылдықта да ойлау керекпіз. Я думаю, что это не та вещь, в которую стоит вкладывать столько труда, столько времени, столько ресурсов и такой большой бюджет. Вот. Я думаю, что у нас есть проблемы, которые гораздо важнее, которые нужно решать. Бір жағынан дұрыс, алдыңғы қатардағы мемлекеттердің ортасына қосылу үшін бұл дұрыс, бірақ екінші жағынан менің ішім ашитыны, біз өзіміздің таңбаларымызды ұмытып қаламыз. Яғни Қ, қазіргі күннің өзінде Әні Аға айналдырып тастады, Қны Кге айналдырып тастады. Осы жағынан қателіктер бар деп ойлаймын. Мне кажется, это как минимум странно, потому что люди думают символами, а когда символы меняют, то, наверное, это не очень хорошо, и людям придется долго перестраиваться. Вопросы были сложные, на некоторые я не смогла ответить, но все же мне понравилось, было очень весело. Подписывайтесь на канал «Как есть». Пока. Об этом нужно говорить, и очень рада, что вы затронули эти темы. Так что ставьте лайк, подписывайтесь на канал «Как есть», и всем пока! Рахмет, бұндай сұрақтарға жауап бергеніме, өз ойымды айттым.
Осы каналға «Как есть»ке жазылыңыздар, көріңіздер. Сау болыңыздар. «Как есть» каналына жазылыңыздар. Ставьте лайк. Мы на лайках выживаем.